Ақтөбе қаласы номері 38 қазақ орта мектебінің 11 ә сынып оқушысы Ұлтаева Нұрдана Елжанқызы. Абай Құнанбаев, «Сегіз аяқ». Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған. Қиуадан шауып, қисынын тауып, тағына жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бақыра ала алмас. Қиналма бекер тілмен жап, көңілсіз құлақ ойға улап. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл кердең наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Бойда қайрат, ойда көз, болмаған соң айтпа сөз. Қайнайды қаның, ашиды жаның, мінездерін көргенде. Жігерлен сілкін, қайраттан беркін, деп насихат бергенде. Ұятсыз, арсыз салтынан, қалғып кетер артынан. Аулаққа шықпай, сыбырлап бұқпай, мейірленбес еш сөзге. Пайдасыз тақыл, байлаусыз ақыл, атадан бала ой өзге. Ұятсыз, арсыз жар емес, өз ойында ар емес. Болмасын кекшіл, болсайшы көпшіл, жан аямай кәсіп қыл. Орынсыз ыржаң, болымсыз қылжаң, бола ма дәулет, несіп бұл? Еңбек қылсаң ерінбей, тояды қарның тіленбей.